қымбатты қатысушылар, мен сіздерге тағы бір қонағымды таныстырып, арамызға келіп отырған біздің үлкен досымыз, көрші мемлекеттің үлкен қайраткері, қоғамдық қайраткері, мемлекеттік қайраткері досымыз арнайы келіп, біздерге мінекей ұсыныспен келіп отыр. Бішкек қаласынан, Қырғызстаннан. Осы Евразиялық технопарк хабын жасау жайлы. Оған Мәскеуден, Белоруссиядан, Мәскеудің бірнеше қаласынан, Өзбекстан, Қазақстаннан біздің университетке ұсыныспен келіп отыр. Бішкекте осындай үлкен ортақ технологиялық технопарк құруға. Соған мінекей ұсыныспен келіп отырған, бізді таңдаған ол біз үшін дәреже. Мемлекеттік хатшысы, вице-премьер болған, Нұрғайыл аппараты президенті, қазір үлкен партияның төрағасы, парламент мүшесі Әдахан Мадумар мырза. Саламатсыздар, урматтуу Аль-Фараби университетинин окуучулар, окутуучулар жамааты. Мен үчүн чоң сыймык. Мына ол дүйнөдөгү, ааламдагы эң мыкты университеттердин 200 университеттин ичине кирген Аль-Фараби Казак мамлекеттик университетинин жамааты менен көрүшүп туруу, амандашып, саламдашып туруу мага сыймык. Ошол тапкан жериңиздер куттуу болсун. Андан ары карай кетели. Келешекте буюрса топ 200 эмес, топ 100дүн ичине киргенди насип этсин. Топ 50дүн ичине киргенди насип этсин. Азыр кирип келаткандагы жаш жигиттердин, кыздардын жасаган иштерин карап отуруп, Аллах насип кылса, ол күндөрүбүз дагы алыс эместей көрүнөт. Буйрсун ошол күндөрдө дагы ушундай жолугушкан күндөрдү насип этсин. Ар бир калктын, мен ушул Кыргызстанда айтам, мамлекеттин байлыгы бул жердин алдындагы алтын эмес, жердин астындагы көмүр эмес, жердин астындагы темир эмес, жердин үстүндө басып жүргөн калк. Ар бир мамлекеттин байлыгы ошол өзүнүн калкы. Бизде Барпы деген керемет философ акыныбыз бар. Болган 20-кылымдын башында ол киши айтат, алатоо көрккө келмейт, калк болмаса деп. Сол сыяктуу мен кээде өзүм билбей кетем, мен казакча айтып атамбы, кыргызча айтып атамбы дегенде. Ана айырмасы жоктой сезилет мага. Кудайга кааласа, Аллах насип кылса, сону мына сиздердин араңыздардан Кудай Аллах насип кылса, мына музейди көрдүм мен. Музей керемет жасалган, жакшы жасалган. Мына жерде студенттерди карап отуруп айтам, сиздер келешекте мына Жолдасбеков агамыз, Динмухамед Конаев менен биргеликте баарын жоспарлап университетти куруп таштап кетти. Ал 21-гасырда калай болуу керек окуу жайлар? Оны казыркы ректорубуз, мен сыймыктанган, мен мактанган профессор досумуз Жансөйт Кансейит уулу керемет айтып берди мага, баяндап, калай проектлер бар, оны не истөө керек, кампус калай болуу керек, студенттердин жагдайларын калай түзүү керек. Мына жактан келатып, тек гана кофе ичетін жарды көрсөтүп, осы жер тек жаткан жер. Қазір студенттердин баары кирип кофе ичип, мына жерден шайын ичип, керемет жайга айланды деп. Көре-көре көсем болот дейт кыргызда. Себеп биздин Жансейит Кансейит уулу дүйнөнүн көптөгөн жерлеринде болду. Мамлекеттик ишканаларда жумуш истеди. Туңгуш президенттин алдында Казакстандын бүгүнкү даражага жетүүсүндө көптөгөн жумуштарды аткарды. Ол студенттерди көрүп, университеттерди көрүп, неге Казакстанда бул жумуштарды жасаса болмайт деген бир жүрөк ауруларыны Аллах насип этсе, сиздерге бир үлкен бир даража келди. Неге? Тажрыйбасы керемет инсан, ректор болуп келгени бул окуу жайдын бактысы деп айтсак болот. Өз негизи кыргыз менен казакта да адамдын көзү жылтырап турганда, жумуш иштеп аткан мезгилинде бир жакшы, бир жылы сөз айткандан токтонамыз го энди. Мен Кыргызстанда айтам, жакшы бир сөз айтуу үчүн киши же бир үлкен дасторкон жайып юбилейин өткөзүү керек. Немесе Аллах сактасын, анага карай кетүү керек. Мына бүгүнкү заманда
аламдашқан заманда, глобализация деп қояды. Мына ошол заманда біз көшпен халқы қатарында көш кетіп баратса, тек оны қарап ұзатып, шекеде қалып қалған халық боламыз ба? Немесе ошо көштің көш басында болмаса да, көштің ортасында кететін халық боламыз ба? Ол жігіттер, қыздар, сіздерден көз қараңдар. Сіздер қаншалық деңгейде илимдүү, билимдүү болуп жұмыс істесеңдер, оқысаңдар, соншамақ біздің келешегіміз иншаллах алдыда кең болады деген ниеттемін. Аллах насип қылса, ана жоспарлардың бәрі Жансейіт мырза ішке ашсын. Келешекте ана жерде легендарный қазақ азаматтары, университеттің ректорларының суреттері тұрғандай, осы деңгейге жеткізген, осы дәрежеге жеткізген, Казгоны ұйымдастырған Жолдасбеков мырза болса, Казгоны солай болу керек деп барлық күшін арнаған Динмұхамед Ахметұлы Қонаев ағамыз сияқты, біз үшін енді әке сияқты болып қалған инсан, тарихта өздерінің орнын қалтырды. Мына бүгінгі сіз басында тұрған емгек жаматы да сондай бір из қалтырады деген жақсы тілегімді білдіргім келеді. Құдай бұйырса, Бишкекте қазір Жансейіт мырза айтқандай евразиялық бір технопарк ашылу бір жоспары тұр. Иншаллах, майдың 15-17-сінде бұл мәселе Бишкекте қол қойылу салтанаты болады. Біз Жансейіт мырзаны оған арнайы шақырамыз, иншаллах. Бұйырса, ол Казан университеті менен, Москва университеті менен, Беларусь, Армения, Қырғызстан, Қазақстан, біз Казгуға сұныш берілді. Неге сұныш берілді? Казгуда ана азыр кіріп келатқанда көрген керемет жас жігіттер, қыздар бар. Ана ақылды күнесқана дегенді бұл проект, ана бір жігіт мен бір қыз көрсетті ғой бізге ақылды күнесқана дегенді. Оның келешегі өте кең, керемет. Алматыда да, Бишкекте дағы Аллахтан берген күні көп. Оның барын күндің энергиясы менен сол сияқты күнесқана жасайтын болса, ана азық-түлік қауіпсіздігі деп қояды. Біз шет өлкөден ташып келбей, өзімізден шыққан өндірімдерін, өзімізден шыққан, өзімізден жерден өскен малина дейсіздер, құлпынай дейсіздер, нені қараңыздар, бізде тағамы басқа ғой. Мына экологиялық жағдайда керемет астықтарды жасай тұрған мүмкіншіліктеріміз бар. Құдай бұйырса, сол сияқты ақылды күнесқана сияқты проекттер, ана ешкінің сүтінен жасап атқан сыр, Европада қарасаңыздар фастфуд дейді, фастфудтың бәрін көшпен қалып, бізден ата-бабаларымыз жасап кеткен. Фастфуд бізден қалған өзі. Негізі біздікі өзі. Ана йогурт деп қойған, йогурт деген біздің қадимгі айран. Орындағы технологиясы қай деңгейге шейін, білесіздер, осы жерден атқа мінді да Европаға шейін барған бабаларымыз, астығын бұзмастан барған ата-бабаларымыз, мұздатқышы жоқ, холодильник жоқ онда. Қандайша жақсап барды осы. Соның бәрін сол кездегі технологияларымыз, сол біздің азыр үйде 80-90 жастағы әкелеріміз, аналарымыздың білгенini, кешіресіңдер, жас ғылымның кандидаттары, докторлары білмейді оны. Ауылда жасап атқан 90-дағы ақсақалдарымыз білген заттарды академия, илимдер академиясында жасап атқандар да біле бермейді. Халықтың ішінде барлық нәрсе, соған жақындауымыз керек. Сол технопаркты ашамыз деген жақсы үміт бар. Құдай бұйырса, Қазақ ұлттық университеті көш башында болған бір керемет жаңы инновациялық, жаңы технологиялық жағдайларды дүниеге, әлемге танытатын бір орталық болады деген бір ниетім бар. Соған қош келіңіз деп, Жансейіт мырза, сізді шақырып отырмыз. Сізді біз Қырғызстанда дағы, Россияда дағы, Өзбекстан боламын, Түркия боламын, қай жерде болмасын, сіздің атыңызды, сіздің фамилияңызды өте жақсы білет, өте жақыннан білет. Сол сияқты сіздің қырғызда айтады ғой, жаңағы ата барқы менен қыз өтеді дейді. Саудагер барқы менен бөз өтеді дейді. Бөз деген бұл мата. Сол сияқты сіздің барқыңыз менен Қазақ ұлттық университетінде шақырып, осы жерден Құдай қаласа сізді көргіміз келеді арабыстан. Сол күндерде бәріміз бірге болайық, аман болайық.
көккө көкөлөп ұшқан болса, бір қанаты қырғыз, бір қанаты қазақ. Бір қанатпенен ешбір құс көкөлөп көккө кете алмайды. Сондықтан екі қанатымыз тәуір болсын, әрқашан бір-бірімізге жарашып, бір-бірімізменен жанашып жүрген күндерді нәсіп етсін. Құтты болсын, жақсылық күндерді